Түркістан қаласында Нұр Отан партиясы облыстық филиалының кезектен тыс 36-шы конференциясы өтті. Жиын барысында Нұр Отан партиясының 20 жылдығы, қазақстандық және әлеуметтік даму кезеңі, Қазақстан Республикасы президентінің қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасының артуы жолдаулары аясында атқарылған жұмыстар талқыға түсті. Елбасымыз біздің облысымызда екі рет болды. Қазақстан Республикасының премьер-министрі кеңеге 3-4 рет болды. Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары, штабтың төрағасы Асқар Ұзақбайұлы Мамин бірінші орынбасар, мінекей 6-7 рет болды. Ертең тағы келіп жатыр, мінекей көріп отырсыздар. Елімізде осындай үлкен шаруалар болып жатқан кезде елбасымыздың жеке пәрменімен, жеке осы нұсқауымен осындай үлкен шаруалар жасалды. Сондықтан да баршамыз бірге атсалысуымыз қажет. Ол облысымыздың әлеуметтік экономикалық мәдени ғылым білім саласында жетістіктерін баршамыз атқаруымыз қажет. Сондықтан осы конференцияға бүкіл облысымыздың делегаттары қатысып отыр. Облыс орталығында жолдаудағы міндеттердің жүзеге асыруы бойынша түсіндіру және насихаттау мақсатында 5 ақпараттық насихаттық топ құрылған. Әр топты облыс әкімінің орынбасарлары басқарады. Топ құрамында 24 салалық басқарма басшылары мен 12 қоғамдық ұйым жетекшілері және облысымыздағы 3 жоғарғы оқу орындарынан 20 лектор сарапшылары енгізілген. Аталған насихаттық топтар облыстың барлық аудан қалаларында іссапарға шығып, тұрғындармен 48 кездесу өткізді, дейді Түркістан облыс әкімінің орынбасары Мәлік Отарбаев. 2018 жылы 62 нысанның құрылысы аяқталды. Қалған 34 нысанның құрылысы 2019 жылға өтпелі. Жергілікті өзін-өзін басқаруды қаржылай қолдау бойынша бағдарлама іске асырылған уақыттан басталып, аталған басымдық аясында 686 ауылдық елді мекенде 8 миллиардқа жуық теңгеге 817 жоба іске асырылды. 2018 жылы 63 елді мекенде 93 жобаны іске асыруға 760 миллионға жуық теңге бағытталды. Облыста 199 мектеп ыңғайластырылған ғимараттарда орналастырылған. 2018-2025 жылдар аралығында 184 мектептің құрылысын салу жоспарлануда. Оның 70-і республикалық, 114-і жергілікті бюджеттен. Осыған сәйкес, аталған нысандар 2020-2025 жылдар, 25-ші жылдар аралығында Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы арқылы іске асырылатын болады. 2019 жылдың 1-ші қаңтарында мүмкіндігі шектеулі азаматтарға ыңғайлы ортаны қалыптастыру мақсатында облыста 3168 әлеуметтік инфрақұрылымдық нысан түгендеуден өтті. Оның 2630 нысаны бейімдеуге жатады. Сумен жабдықтау бойынша 2018 жылы республикалық және облыстық бюджеттен 83 нысанның құрылысына 9,9 миллиард теңге бөлінді. Оның 17-сі өткен жылы пайдалануға берілді, ал қалған 66 нысан 2019 жылға өтпелі. Жаңа партия жарғысы жобасына енгізетін өзгертулерге жалпама тоқталып өтсем. Жоба шартты түрде 3 бағытта бөлінді. Бірінші бағыты бойынша партия саяси кеңесі бюросының өкілеттілігіне төмендегіше толықтыру енгізу көзделді. Партияның саяси кеңесіне және оның филиалдарына, саяси лауазымдарға, жоғары жергілікті өкілді органдарға депутаттыққа кандидаттарды ұсыну үшін партиялық кадрлық резервті қалыптастыру тәртібін белгілеу. Партия филиалы конференциясының аумақтық сайлау округі бойынша партияның сайлауалды бағдарламасын бекіту тәртібін айқындау. Сонымен қатар жергілікті жұмыспен қамту орталықтары мен бизнес құрылымдары бірлескен жұмыстың нәтижесінде мемлекеттік тапсырыспен оқыған 6444 бітірушінің 4922-сі, яғни 76,4% жұмыспен қамтылғандығы мәлімделді. Көркем Бердібайқызы, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.